Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Өткен сен бүгіні, яғни 14-ші қыркүйекте Қазақстан Халқы Ассамблеясының ұйымдастыруымен Айбын әскери патриоттық слет өтті Қостанай мемлекеттік университетінің ғимаратында. Біздің елімізде жаңғыру жолында атты жастар қозғалысы өткен жылы құрылғаны белгілі. Қостанай өңірінде де оның филиалы белсенді жұмыс жасайды. Осы әскери патриоттық клубты өткізуге осы жаңғыру жолында қоғамдық бірлестігінің жастары атсалысқан болатын. Біздің студияға шақырған қонақтарымыз Жанель Нұрмағанбет, жаңғыру жолында жастар қоғамдық қозғалысының белсендісі және Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті, сонымен қатар Ердәулет Оспан. Бұл жастар осы жаңғыру жолында жастар қозғалысының белсенділі, сонымен қатар Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің тарих факультетінің бірінші курс студенті. Қымбатты жастар, қош келдіңіздер студиямызға. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахметімді айтамын. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Биыл жастар жылы, сіздердің жылдарыңыз. Сіздерге арнап көптеген іс-шаралар өтіп жатыр, иә? Соның бір дәлелі осы слет, әскери патриоттық. Не мақсатпен өтті, Ердәулет? Айтып өтсем. Бұл Айбыны әскери патриоттық слет жастарды патриоттық сезімін ояту үшін соған арнайы өткізілген мереке болды. Оның іс-шарада бізден басқа Қостанай мемлекеттік университетінің құрылыс колледжінің, гуманитарлық колледжінің студенттері де болды. Бәрімен танысып, әскер деген не, әскери жұмыс деген не, сол туралы бүкіл мәліметті айтып, бізге айтып берді. Демек, бұны университеттің әскери кафедрасы ұйымдастырды ма, сонда мұғалімдері атсалысты ма? Иә, кафедраның полковнигі және басқа оқытушылар. Енді тағы да қандай бағдарламады түрінде өтті? Неше жас қатысты? 35 бала қатысты. Қалай өтті? Біріншіден бізде лекция сақты, сабақ өтті, бізге айтты. Таныстыру, иә? Таныстыру, иә. Қазақстан мемлекетінің қарулы күштері туралы мәлімет айтты. Екінші ол топографиялық қатысу болды. Ол жерде... Иә, Жанель. Жалпы осы Айбын әскери патриоттық слеті клубының ашылуы ең біріншіден салтанатты ашылу мерекесінен басталған болатын. Ол жерде бүкіл слет қатысушылары, яғни 35 бала, полковник Борин Олег Леонидовичпен таныстыру болды. Сонымен бірге Тарлан би тобы өздерінің өнерлерін көрсетті. Сол үшін оларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы слет Ердәулет атап өткендей этаптардан тұрған болатын. Ол сенбі күні таңертеңнен кешке дейін өткен болатын. Ең біріншіден айтып өткендей лекция, яғни дәріс өткізілген болатын. Яғни балаларды Қазақстан Республикасының қарулы күштерімен таныстырды. Екіншіден топографиялық жұмыс жасады балалар. Сонымен қатар оларға осы әскери кафедра бойынша экскурсия жасалды балаларға. Сонымен қатар біз ұйымдастыру барысында сонымен қатар балалардың тағы бір практикалық бір белгілі бір мысалы тәжірибесі болсын деп тирге апардық балаларды, және де олар қаруды қалай құрастыруды, немесе қалай керісінше қарумен қалай атуды, оны қалай қолға ұстауды, сондай нәрселерді Олег Леонидович деген кісі, полковник, сол үйреткен болатын балаларға. Сонымен қатар әскери слет барысында олар тамақтанды, және де Милина Третьяк атты кісімен достық үйінің методисті, сонымен бірге көптеген ойындарды ойнаған болатын. Енді жаңғыру жолында деген жастар қозғалысы, иә, былтыр құрылды еліміз бойынша. Не мақсатпен құрылды, бұған кімдер кіреді, қандай істер атқарады? Жалпы жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысы 2018 жылы құрылған болатын. Қазіргі таңда бір жыл болды жұмыс жасап жатқанымызға. Оның басты мақсаты қазақтың руханияты арқылы жалпы бүкіл этномәдени бірлестіктерінің рухани байлықтарын көтеру арқылы балаларды, жалпы жас адамдарды консолидацияландыру болып табылады. Яғни балаларды жақсылыққа үйрету, төзімділікке үйрету, сонымен қатар қазақтың киелі жерлерін, киелі қырларын қастерлеуді үйрету, үлкен кісілерге деген көмегін көрсету, яғни волонтерлық іспен де айналысады біздің осы бірлестігіміз. Жалпы осы жаңғыру жолы
аясында бізде үлкен үш жоба атқарылған болатын. Оның бірі Ұлы Дала елінің киелі мұрасы деген жоба болып табылады. Ол үш этапта жүзеге асырылған болатын. Үш деңгейде. Оның ең басты бірінші деңгей ол қамқор акциясы болып табылады. Осы қамқор акциясының аясында біздің 21 активистеріміз, белсенділеріміз Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне қонаққа барып, оларға көмек көрсеткен болатын. Сонымен қатар қаламыздағы, облысымыздағы Ұлы Отан соғысына арналған ескерткіштерді қастерлеуді үйреткенбіз балаларға. Және де ескерткіштерді мысалы жуып, тазалап деген сияқты өте үлкен жұмыстар атқарылған болатын. Және де біздің тағы бір келесі жобамыз шаңырақ жобасы болып табылады. Шаңырақ жобасында этномәдени бірлестіктер, яғни Қостанай облыстық достық үйінде көптеген бірлестіктер бар этномәдени. Сол бірлестіктердің жастары бірге қосылып жұмылдыру үшін шаңырақ акциясы өткізілген болатын. Яғни Қазақстан, біздің Қазақстан республикамызда бүкіл халықтар бейбітшілікте өмір сүрсін деген ниетпен, бүкіл жастардың қарым-қатынасы жақсы болсын деген ниетпен осы акция өткізілген болатын. Сонымен қатар біз Амангелді ауданына да барып келгенбіз. Амангелді Имановтың 145 жылдығына арналған біздің жұмысымыз атқарылған болатын. Сол жерде Амангелді Имановқа арналған ескерткіштерді тазаладық, қастерледік. Сонымен қатар жалпы жастарды осы ауданның тарихымен және де жалпы Амангелді Имановтың оң көтерілісінің Қазақстан тарихындағы үлкен елеулі орны бар екенін көрсетті болып табылған. Және де біз Алтынсарин ауданына барып келгенбіз. Алтынсарин ауданындағы сакральды, яғни қасиетті жерлерді шарлаумен уақыт өткізген болатынбыз. Жалпы осы Ұлы Дала елінің киелі мұрасы акциясының жобасының аясында өткізілген. Оған біздің 21 белсенді баламыз қатысқан болатын. Ол гуманитарлық колледждің балалары, құрылыс колледждің балалары, сонымен қатар Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің жаңа командасы қатысқан болатын. Қазір университетіміздің командасында 7 адам бар. Олар белсенді жұмыс атқаруда. Алтынсарин ауданына барған кезде біз Ыбырай Алтынсариннің туған жеріне барып келдік. Сонымен қатар Ыбырай Алтынсариннің біздің Мичурин даласында орналасқан оның мемориалдық жерленген жеріне барған болатынбыз. Кесенесіне барған болатынбыз. Сонымен қатар басқа да өте көптеген Ыбырай Алтынсарин ауданындағы жерлерді көрген болатынбыз, көрсеткен болатынбыз. Экспедиция барысында балалар тарихпен танысты, Алтынсарин ауданының тарихымен танысқан болатын. Және жалпы қазақ қоғамындағы, қазақ еліндегі зиялылардың өте үлкен орның ерекшелігін атап өткенбіз. Бәрекелді. Құрметті көрермендер, енді осы іс-шараларға арналған фотосуреттеріміз бар еді, соған назар аударайық. Бұл жалпы достық үйінде өткізілген жаңғыру жолының тағы бір мерейтойы іс-шарасы болған болатын. Сонымен қатар бұл жалпы қазақстандық және ресейлік жастардың форумы өткізілуі аясында Қасым Жомарт Тоқаев қатысқан болатын. Сонымен қатар біздің достық үйімізде Жас Ұлан ұйымдарының слеті өткізілген болатын. Оның модераторы болып Мұрзагалиев Руслан Жүсіпбекұлы қатысқан болатын. Ол біздің жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының басшылығында отырған. Бұл біздің белсенділеріміз, жаңғыру жолының белсенділері. Ең белсенді балаларды біз ылғида марапаттаймыз, ылғида оқу орындарына алғыс хаттарымызды жіберіп отырамыз. Және де бізде сол жаңғыру жолы аясында, Ұлы Дала елінің киелі мұрасы акциясы аясында балалар үйінде, сонымен қатар жастар үйінде, жастар сарайында көптеген мерекелер өткізілген болатын. Міне осының бірі жалпы спорт жан-жақты, тақтарыңыз қамтитын спорт саласына мән бересіздер. Барлық салаларды қамтимыз, денсаулық саласы болсын, спорт саласы болсын, оқу саласында қамтимыз. Бізде жаңағыдай айтып өткенде көптеген дәрістер өткізіліп отырады. Жалпы Қазақстан руханиятын көтеретін дәрістер өткізіледі. Бұл да міне ауданда форум е
аудандық форум, жалпы лидерлар қатысқан форум болып табылады. Бір жыл ішінде жаңғыру жолы аясында өткізілген форумдардың саны шексіз. Біз көп деген балаларды қамтимыз. Жалпы біздің белсенділеріміз, 21 белсендіміз аудандарға барып, облысымызды аралап, 1200-1200-дай адамдарды әрдайым қамтып отырады форумдарында. Және де Қалқаман Хасенұлы бастаған Ұлы дала ұрпақтары атты жалпы фестивальда жаңғыру жолмен өте тығыз байланыста болып табылады. Міне бұл біздің Қостанай қаламызды гүлдендіру акциясы болып табылады. Ол Гашика көшесінде көшеттерімізді, ағаштарымызды отырғызған болатынбыз. Біздің белсенділер осы аяда өте үлкен жұмыс жасауда. Және де тағы айтқым келгені, бізде көптеген экологиялық акциялар өткізіледі. Қаламызды жинастырамыз, міндетті түрде ағаштарды, гүлдерді отырғызып жүреміз. Бәрекелді, демек қамтитын салаларыңыз сан қырлы, иә? Өмірдің сан қырын қамтисыздар. Спорт болсын, денсаулық болсын, демек жастардың жүрмейтін жері жоқ. Ердәулет, енді өзің осы қозғалысқа қалай келдің? Не істіндіріп жатсың осы бірлестікте жастар қозғалысында? Жаңа айта кеткендей, осы бүкіл қозғалыстарда экологиялық оқу аясындағы, спорт аясында денсаулық соның бәріне көмектесіп, енді ғана бастап атқан адаммын, сол енді жұмысымыз басталып, арғартай енді биіктерге жетеміз деп ойлаймын. Енді неліктен кірдің осындай жастар қозғалысына мүше болып? Өзім осындай істерді жақсы көрем. Атсалысқым келді, иә? Атсалысқым келді, көмектесім жақсы көрем. Демек, алда әлі де өзіңнің септігіңді, көмегіңді тигізесің, иә? Иә. Өзің бірінші курсқа түстің? Иә. Ахмет Байтұрсынов атындағы история кафедрасының бірінші курс студентімін. Сабақты қалай бастап жатсыздар, айтпақшы? Жақсы. Өзің де және бірінші курстасың? Иә. Жалпы енді бірінші курс студентсіздер, иә? Иә. Қоғамдық жұмысты қатар алып жүру қиын емес пе? Себебі енді бір жаңа шаңырақтың табалдырығын аттап сіздер үшін жаңа бір өмірге қадам басыңыздар, жастар ғой. Жұмыс ұнаса, ол қиын болмайды. Оны жақсы көресің, оны істейсің, ол саған рухани ләзат береді, мотивация береді. Әрине. Жалпы бірінші курс студенті болғанымызға қарамастан, біз оқуымызды да белсенді өмірімізді де екеуін қатар ұстап жүруге тырысамыз. Және де мен өзім бірінші курс студенті болып келгеннен кейін бірден 2 қыркүйек күні өзімнің рухани жаңғыру аясында, жаңғыру жолы аясында өзімнің университетінің командасын құрғым келді. Және де қазір біздің командамызда 7 бала жұмыс жасап жатыр. Сол балаларға өте үлкен алғысымды білдіремін. Осы балалардың идеялары, жаңа бір жоспарлары, өмірге деген көзқарастары бізді өте қатты шабыттандырады. Әрбір айтқан сөздері, мысалы, мүмкін осы акция аясында осындай бір жоба жасайық па, немесе осындай іс-шара өткізейік па, сол іс-шараларға атсалысқаны, өздерінің жаңа бір жоспарларын айтқан кезде қатты шабыт туады, және де осы шабыттанған кезде, мысалы, қолынан барлық нәрсе келеді. Тіпті жалпы тауға дейін жетеміз бе деген бар. Иә, тауды да қопаратындай адамда шабыт пайда болады, арасында да. Осындай өздеріңіз сияқты белсенді жастар біріксе. Құрмет көрермендер, еске салайық, өткен сенбі күні, яғни 14 қыркүйекте Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің базасында Айбын әскери патриоттық слет өткен болатын, яғни оған жастар қатысты, ең алғашқы өздерінің әскери дағдыларын көрсеткен болатын. Бүгінгі студияға шақырған қонағымыз жаңғыру жолында жастар қозғалысының белсендісі Жанель Нұрмағамбет, және осы жаңғыру жолында жастар қозғалысының белсенді жастарының бірі Ердәулет Оспан. Екеуі де бірінші курстың студенттері. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді Ердәулет, жалпы енді сіздердей сондай қоғамдық жұмысқа тартылып тұратын жастар көп пе араларыңызда? Қалай ойлайсың? Көп деп ойлайын, бірақ оларды шақыру керек. Көрсету керек. Тарту керек, иә. Осындай іс-шараларды өткізе келе, бізге көбінесе жастар шақырылып келіп, осылай шақыртамыз. Агитациялық жұмыс жүргіземіз жастармен. Биыл жастар жылы.
сезіп жатсыздар ма? Иә, көп деген өзгерістер бізге жақсы не жақсы жақтан танылып отыр бізге осы өзгерістер. Жастар жылы атанғандықтан біз жастар ретінде, біз патриот ретінде еліміздің көркендеуіне, өркендеуіне, облысымыздың дамуына өзіміздің үлесімізді тигізгіміз келіп отыр. Сол себепті барлық жұмысқа атсалысып отырмыз. Және де шынымен де ердәулет айтқандай, жұмыс ұнаса, жасаған ісін ұнаса, ол еш қиыншылық тудырмайды. Өзіңіз де білесіз, егер де сүйікті ісіңізбен айналысқыңыз келсе, әрине, жұмыста да белсенді боласыз, яғни сүйікті іспен айналысу үшін барлық жағдай жасайсыз. Сол себепті жастар жылы болғасын, сонымен қатар тек қана жастар жылы аясында емес, жалпы өзіміздің жанымызға жақын болғасын, бүкіл жұмысты қиыншылықсыз жасаймыз. Енді әскери патриоттық слетқа оралсақ, бірінші рет өтіп отыр ма, ары қарай жалғасын таба ма, тек бір-ақ күнде өтті ғой? Иә, бірінші рет өткізілді, ары қаратай әрине жалғастырылады. Қаланың көптеген оқу орындары қатысты. Иә, құрылыс колледжі, гуманитарлық колледжі және де біз. Және осы ерекше бір атап өтетін жайт әскери патриоттық слетта біздің қаламызда Тайфун атты әскери патриоттық клуб бар. Сол клуб та белсене қатысқан болатын. Жалпы осы клубта жоғары группа, яғни кішкентай группа бар, кішкентай балалар қамтитын группа, және де үлкен ер жігіттерді қамтитын группа бар. Сол ер жігіттер жүретін группада біздің слетімізге өте үлкен септігін тигізген болады. Және де шынымен де белгілі көрініп тұр, жастардың әскери жағынан дайындығы міндетті түрде көрінеді. Тайфун клубы көп жылдар бойы жұмыс жасағандықтан осы салада, әскери салада, әрине олардың ұл-қыздары, қыз-жігіттері белгілі бір әскери дайындықта, яғни олардың тек қана физикалық формасы емес, сонымен қатар ойлау қабілеті де әскери адамның ойлау қабілетіне сай. Солар да біздің колледждердің, университетіміздің балаларына көптеген ақыл ойларын айтқан болатын, және де жалпы еліміздегі әскери істің дамуына өз үлесін қосуда деп ойлаймын. Жаңғыру жолында бұл республикалық қозғалыс қой, иә? Жалпы әр облыстан жиналған жастар өз өңірлерінде жұмыс жасап жатыр, иә? Қостанайда қанша мүшесі бар? Олар кімдер? Жалпы Қостанай облысында ең белсенді мүшелер ол 21 адам. Солардың ішінде Қостанай мемлекеттік университетінің студенттері бар. Сонымен қатар бізде Достық үйінде этномәдени бірлестіктерінің жалпы жастар қанатының белсенділері бар. Соның ішінде сонымен қатар колледждерінде студенттері бар. Жалпы қазіргі таңда Қостанай жоғарғы политехникалық колледжі, сонымен қатар құрылыс колледжі жаңғыру жолында өте үлкен жұмыс жасауда, жұмыс атқаруда. Сол үшін оларға тағы бір мәрте алғысымды білдіргім келіп отыр. Шынымен де олардың жастары белсенді, және де олардың бойында, осы 21 баланың бойында шынымен де елге деген, жерге деген сүйіспеншілігі көрініп отыр, патриоттық сезімі көрініп отыр. Олар жалпы елде болып жатқан жағдайға, халықтың жағдайына бей-жай қарамайды. Сол себепті осы балалардан шынымен де бүкіл облысымыздың жастары үлгі алуы тиіс деп айта аламын. Демек, сіздер белсенді жастарды қатарларыңызға шақырасыз, саны шектеулі емес қой? Кез келген жастар мүше бола ала ма? Келіп? Саны шектеулі емес, дегенмен жалпы осы жастар жоғарғы оқу орындарының студенттері болса өте жас болатын еді. Себебі жасқа да қараймыз. Мысалы, 10 жастағы баламен 17-20 жастағы ер баланың немесе қыз баланың әрине деңгейі әртүрлі, ойлау қабілеті де әртүрлі. Сонымен қатар мысалы белгілі бір жұмыстарға, волонтерлық жұмыстарға көзқарасы да әртүрлі болып табылады. 10 жастағы бала мысалы волонтерлық жұмыспен айналыса алмайды, себебі айналысқысы келмейді де. Ойындағы жалпы нәрселер, компьютерлік ойын болсын, даладағы ойын болсын. Ал мысалы 15-18-20 жастағы адамдар, олар өмірлеріне деген белгілі бір мақсат қоя білген адамдар. Сол мақсатқа ұмтылады, сол себепті. Жалпы бізде аса үлкен шектеуліктер жоқ. Дегенмен ең бір маңызды қойылатын талап, жастарға қойылатын талап, ол номинал
үшін келмеу. Яғни тек қана бізге санның көпшілігі емес, бізге оның ең біріншіден сапасы керек, сапасы керек. Шынымен де, мысалы, менің командамда 100 адамнан көрі, мысалы, жұмыс жасамайтын, немесе бей жай қарайтын 100 адамнан жалпы белгілі бір мақсат қоя білген 5 адам артық деп ойлаймын. Сол себепті бізге келем деушілер әрине әрдайым есігіміз ашық, хабарласуыңызға болады, дегенмен ең біріншіден сенімділік болу керек. Бізге деген сенімділік, ал біздің тарапымыздан оларға деген сенімділік болу керек. Келесі жылды мемлекет басшысы волонтерлар жылы деп жариялады. Е? Енді волонтерлық деген бұл да жастар қатысатын іс. Қалай ойлайсыздар енді, келесі жылда бұл қозғалыс дамиды, волонтерлік қозғалысы одан әрі елімізде? Әрине, дамиды деп ойлаймын. Жалпы 2019 жылы, ағымдағы жыл, жастар жылы, ол да бізге арналған жыл. Келесі жылда волонтерлар жылы бізге арналған жыл болмақ. Жалпы жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысы бір жылға арнайы өзінің жоспарын құрастырады. 2020 жылға арналған жоспарымыз өте жақсы. Шынымен де ол 2019 жылға қарағанда 10 есе жоғары, 10 есе маңызды жобалар құрастырылады. Осы ағымда және де біздің әрине жастар қанаты көбейеді деген сенім бар. Жалпы волонтерлар жылы болғасын біздің міндетіміз артады. Міндетіміздің артуымен қатар біздің жұмыс аямызды көбейеді. Сол себепті біз волонтерлар жылында келесі жылы 2019 жылға қарағанда көбірек адамдарға көмектесе аламыз. Яғни волонтерлар тарапынан көбірек Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне көмектесе аламыз. Немесе қиын өмірлік жағдайға тап болған адамдардың көп санына көмектесе аламыз. Сол жағынан волонтерлар жылының тигізетін септігі өте мол біздің жобамызға, арнайы біздің қозғалысымызға. Ал біздің қозғалыс тарапынан жалпы халыққа, Қостанай облысының қауымына тигізетін үлесі, тигізетін пайдасы мол болады деген үміт бар, сенім бар. Жоспарлаудамыз және де жоспарымызды әрине көретін боласыз. Жаңғыру жолында деген сіз айттыңыз Қазақстан халқы ассамблеясының жобаларын іске асырушы, бұл жерде көп ұлтты. Демек құрамдарыңызда көп ұлтты халықтың өкілдері бар, иә, басқа да ұлттың жастары бар. Иә, жалпы бізде облыстық достық үйімізде көптеген этномәдени бірлестіктер бар. Олар Беларус халықтары, Украин халықтары, орыс, татар сияқты, башқұрт көптеген халықтар бар. Әрбір этномәдени бірлестікте жастар қанаты бар. Сол жастар қанатында бізде лидерлер бар. Лидерлер, яғни ең белсенді, өзін жақсы жағынан көрсете білген балалар. Солар әр түрлі этностардың адамдары болса да, олар бірге өте тату тәтті бейбіт өмір сүруде, сонымен қатар жұмыс жасаған кезде де олар мысалы өздерінің этностарға бөлінбейді бізде. Көптеген этностардың, көптеген халықтардың мүшелері болса да, жұмыс жасаған кезде олар бір халық, бір топ, бір елдің балалары, бір елдің жастары ретінде жұмыс жасайды. Енді тағы не айтасыздар, Ердәулет? Өзің сияқты жастарды шақырасың ба қатарларыңа? Әрине шақырамыз. Біздің университетте осы жұмысты бастадық. Тағы да балдарды шақырыпадық. Осындай жұмыс істеп. Тағы да жазылам деген балдар көп. Енді соларды қараймыз, кіргіземіз. Тағы да арғартай жұмыс атқарып жүре береміз осылай. Олардың мүмкіндіктеріне қарайсыздар, иә? Әрине. Бәрін ала бермейсіздер ғой қатарға. Жаңа айта кеткендей, 100 ештеңе істемейтін адам болғанша, солардың арасынан 5 ең мықты талпынатын балдарды алуға болады. Кіргізгенде кіргіземіз дегенмен олардың атқарған жұмысына әрине қарайтын боламыз. Себебі бізде өте көп жағдайда осындай балалар кездеседі. Келеді, мысалы, экспедицияларымызға қатысады, іс-шараларымызға қатысады. Дегенмен кейін уақыты болмай қалады. Немесе бей жай қарайды. Басын бастайды, артын тастап кетеді. Иә, басын бастайды, артын тастап кетеді. Ал, мысалы, жалпы бізде шынымен де
жаны ашитын адамдар керек. Тіпті Ұлы Отан соғысы ардагерлері болсын, қиын жағдайға тап болған адамдар болсын, оларға деген көзқарас басқаша болу керек қой жалпы халықта. Әрине. Оларға деген, мысалы, ең біріншіден қалай бейжай қарауға болмайды. Ал қазіргі жастар, өзіңіз де білесіз, көбісі мысалы өз қамын ойлайтын жастар. Бірақ жаңғыру жолына келетін болсақ, біздің жастарымыз, олар әрине ең біріншіден, ең алдыңғы тарапқа халықтың қамын қояды, елдің, облысымыздың болашағын қояды. Сондай жастар көбейсе, біз тек қана қуанышты боламыз. Бәрекелді. Сіздерде елдің қамын, халықтың қамын ойлайтын жастар көп болсын дейміз. Енді бірінші курсқа аяқ басып жатсыздар. Өздеріңіз сияқты бірінші курсқа кіріп, университет, колледждің қабырғасын аттап, енді-енді бір жаңа оқуға кірісіп жатқан жастарға не? Қандай тілек айтасыздар? Біріншіден, оқуларын жақсы оқысын. Екіншіден, осындай волонтерлік жұмыстарды атқарса, әрине жақсы болар еді. Жалпы бірінші курс студенттеріне, тек қана бірінші курс емес, екінші, үшінші, төртінші курс студенттеріне де, жалпы студенттерге тек қана сәттілік, іске сәт, ең басты әрине оқу, себебі ақылды, білімді адам өмірінде өз орнының міндетті түрде табады. Ал екіншіден әрине ең басты өздерінің туған жерлерінің, туған елдерінің дамуына үлес қосыңыздар деген ниет. Тілек бар. Бәрекелді. Құрметті қонақтар, бізге берген уақыт аяқталып қалды. Сондықтан студиямызға келгендеріңізге рахмет айтамыз. Осындай белсенділіктеріңізден таймаңыздар дейміз. Оқуларыңызды да жақсы оқыңыздар. Ал құрметті көрермендер, хабарымыз осымен тәмамдалып қалды. Бүгінгі студия қонағы болған Жаңғыру жолында Республикалық жастар қозғалысының белсенділері Жанель Нұрмағанбет және Ердәулет Оспан бізде қонақта болған еді. Осы екі жаста Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің студенттері болып табылады. Мен сіздермен келесі кездескенше қоштасамын. Аман сау болыңыздар.